ұлттық бірыңғай тестіден соң бала білім грантына үміткер атанады. Сол үшін де көз майын тауысып оқиды ол. Соңғы 5 жылда Қазақстанда бакалаврға берілетін гранттың саны 47%-ке көбейген. Көп болғаны жақсы әрине, бірақ таяқтың екінші ұшы бар. Бұрын бітіргендерге жұмыс тауып бере алмай жатқанда табақтай диплом ұстап, жаңадан нарыққа келетін толқынды қайда барып қызметке қоямыз? Бұл үлкен проблема. Шешілмесе арты әлеуметтік дүмпуге әкеледі. Бұл тұста түлекпен ата-анаға да үлкен жүк артылады. Себебі баланы қай салаға бағыттауды білу керек. Сонда ғана бүгінгі талапкер ертең нарыққа қарық болады. Білім грантына ұмтылған ұл-қыздың ертең жұмыссыздар сапын толтырмау үшін қайтпек керегін Азамат Бейбітұлы анық ақпаратпен айтып, ресми сандармен сөйлетеді. Ендеше зерттеуді мұқият көрейікші. Елімізде соңғы 5 жылда бакалавриатқа бөлініп жатқан білім беру грантының саны 47%-ға өсті. Жыл сайын тегін оқуға мүмкіндік еселеніп келеді. Күні кеше білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов үкімет отырысында тағы бір жағымды жаңалықты айтты. Биыл университеттер деңгейінде гранттардың саны 15 мыңға көбейіп отыр, ал колледждер деңгейінде 31 мыңға көбейіп отыр. Сәйкесінше, биылғы жылы қыркүйек айында университетте оқитын студенттердің стипендиясы да өсетін болады. Рас, биыл 73 мыңнан астам грант бакалавриатқа бөлінген. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес гранттардың 60%-ы техникалық бағытқа арналған. Грант мәселесінің барлығы да ол мынау еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің жергілікті атқарушы органдардың тапсырыстары негізінде және нақты деректері бойынша орта мерзімге тиісті министрлік тарапынан болжам жасалынады. Сол болжам негізінде қандай мамандықтарға сұраныс көп және қандай өңірлер бойынша сұраныс бар, соның барлығы елеп, ескеріліп, тиісті шешім шығарылады. Колледждерде оқуға қолжетімділікті көбейту үшін емтихандар алынып тасталды. Әлеуметтік жағдай төмен отбасыларға арнайы квота берілді. Ал гранттар баяғыдай әр колледжге бөлінбейді. Енді нақты талапкер тиісті грантты жеңіп алады. Содан кейін ғана колледж таңдалады. Сәйкесінше бұл шара олардың бәсекелестігін арттырмақ. Мысалға, жаңа грант түлекке берілу керек. Оны жоғары оқу орнына оқыту керек, ал оны қабылдап алатын жұмыс беруші болу керек. Оның әлеуметтік пакетін жасайтын адам болу керек. Мен үш жақты келісімшарт жасалғанда ғана бұл жемісін береді. Құр санын көбейткеннен ол біз білім сапасын көтере алмаймыз. Елімізде грант саны жыл сайын өссе де шетелдік оқу орындарына кетіп жатқандар көп. Менің Түркияға келгеніме 2 жыл болды, мұнда ешқандай гранттық бағдарламамен келмедім, десе де оқу ақысы қалта көтерімді біздің елмен салыстырғанда өте арзан. По дисциплинам и по учебным группам. Қазақстандық студенттердің үлгерімі жақсы, бәсекеге қабілетті. Оларды жұмысқа қабылдауға ниетті мекемелердің де саны көп. Жалпы қазақ студенттерінің біліміне көңіл толады. Жалпы еліміздің кадр дайындайтын оқу орындарында қазір 1,1 миллионнан астам студент білім алуда. Орташа есеппен жыл сайын олардың 300 мыңы жұмыс нарығына шығады. Бұл ретте кадрдың сапасы және жұмыс орнының қолжетімділігі деген өзекті мәселе туындайды. Министрлік грантта оқығандардың дені жұмысқа орналасып жатыр деген мәлімет келтірді. Мемлекеттік грант негізінде білім алған түлектердің жұмыс орналасу көрсеткіші 80%-ның деңгейінде. Кейбір өңірлер бойынша бұл көрсеткіш жоғары, кейбір білім беру мамандықтары бойынша, бағыттары бойынша да мұндай көрсеткіштердің жоғары екендігін атап көрсетуімізге болады. Тағы бір өзекті мәселе. Әлбетте, жоғары білімді болған дұрыс, бірақ біздің қоғамда диплом білім алудың емес, жұмысқа орналасудың тетігі емес, құр дәреже һәм сәнге айналып кетті, дейді сарапшылар. Мен мәселен көп айтам, ақырғы сиырыңды сатып балаңды оқытпа, егер де балаң жаңағы ең бір 60-75-тік техникалық вузға грантқа кіре алмаса. Ол колледжді бітірсін де жаңағы құрылысшы болсын, дәнекерші болсын, я болмасам жаңағы қарауыл болсын дейді ма, не дейді, сонда жұмыстарға бейім болатын болса не қыласың оны қинап? Біз соған жетіп баруымыз керек. Бас елдерінде сондай, сенің білімің бар ма, баланың өзі оқиды. Ол жаңағы емтихандарды тапсырып, гранттарды алады. Дүние жүзінде қазір сондай. Сапаға келген кезде мына біздің түлектердің, мектеп түлектерінің дипломға деген махаббатын жою керек. Бізде тек қана түлектер емес, оқушылар емес, ата-аналар да әйтеуір бір диплом алса болды, әйтеуір
бір мәнсіп олар көкесі бар, жәкесі бар, бір тұрар деп ойлайды. Мен ең бір қасіретті нәрсе осы. Маман ретінде айтатыным, біз дипломға деген махаббатты жойып, мамандыққа деген махаббатты оятуымыз керек. Алдағы жылдары еңбек нарығына жаңа леп келеді, бірақ одан қиындық та туады. Мысалға, 2000 жылдар дүниеге келген балалар бүгінде еңбекке жарап қалды. Сарапшылардың болжамынша, еліміздің ендігі еңбек күшінің 74% миллионыңдар мен Z буынның өкілдері болмақ. Егер сол жастар мен жұмыссыздарды бірге есептесек, жылына 1 миллион жұмыс орнын ашу керек екен. Ал қазір кезде өкінші қарай елімізде тек мемлекет пен квазимемлекеттік сектор ғана жаңа жұмыс орындарын беріп отыр. Бұдан бөлек жаңа технология мен инновация өте-мөте жылдам дамыған сайын еңбек ресурстарының жаңа генерациясын талап етуде. Дәстүрлі мамандықтан бөлек жаңа кәсіп, жаңа бағыт пайда болуда. Сол себепті мамандық даярлау, қажетті мамандықтарға грант бөлу, сапалы маман дайындап, жаңа жұмыс орындарын ашу ісін барынша жетілдіріп, жаңғырту қажет. Азамат Бейбітұлы, Бақтияр Омар, мәселе.